Армысыздар, құрметті отандастар, 29 сәуір 2023 жыл сағат Астана уақытымен 19:17. Былтыр желтоқсан айында бір материал дайындадым. Мына Тоқаев сол уақытта не өткізді? Үкіметтің кеңейтілген жиынын өткізді. Естеріңізде болса, 30 қараша 2022 жылы елімізде солтүстік аймақтарда бірнеше қалаларда тесттерде төтенше жағдай болды, жарылыс болды. Риддер дейді, жаңағы Қостанай облысында, Лисаковск, басқа да қалаларда жарылып тесттер және те мынау тесттен шығатын трубалар жарылып, сөйтіп бірнеше мың адам жылусыз қалды. Сөйтіп бұлар үкіметтің кеңейтілген жиынын өткізіп, сонда анализ жасады. Сол анализге сәйкес жаңағы қатысты мамандар Тоқаевқа нені берді, ақпаратты Тоқаев оқып берді. 80%-ға дейін жаңағы тесттер және жаңағы тесттен шығатын мінелер бар, құрал жабдықтар, трубалар, жаңағы су, жылын жеткізетін бәрі тозған. Сөйтіп сол мәселені айтып, жариялап Тоқаев айтты. Бұл мәселенің шешімін мен тапсырамын аймақтарға дейді. Мен сол 90-да бұл материал шығарғанда сынадым. Аймақтар жоғын шешетін ешқандай мүмкіншілігі жоқ. Себебі неке қазір қанша 17 облыс па, сосын жаңа үш қала. Бюджеттерінде ақша жоқ олардың. Олардың бюджеттері, мысалы бізде елде 4 аймақ бюджеттері профицитпен жасайды. Ол жаңағы батыстың жаңағы нелері 2 аймақ Алматы, Астана. Қалғандарда бюджетте дефицит, ол бюджетте ақша жоқ деген сөз. Олар жаңағы Астанадан ақша алып тұрады. Ал бұл жерде бірақ шешім бол, жаңағы жергілікті басшылар шеш деген, ол халық жүктесін деген сөз. Жаңағы тарифті көтеру керек деген сөз. Сөйтіп, ол Совет одағы кезінде бұл салған тесттерді оны қалпына келтіру жөндеу қарапайым халықтың күші жетпейді. Тарифті қанша көтерсең де. Бірақ оған қарамастан, міне қазір мен көріп тұрмын, осы жұмыс қазір қолға алғанда бұны жүзеге асырайын деп жатыр. Мен қазір сіздерге естеріңізге салып, екі қысқа бейнемді қоямын, бұны естеріңізге саламын. Средний взнос ТЭЦ по стране достиг 66%, а в некоторых городах уже превышает критический уровень 80%. Треть ТЭЦ отработала более полувека. В городах Риддер и Шиманаиха Восточно-Казахстанской области сети теплоснабжения вовсе полностью изношены. Я неоднократно поручал правительству взять на контроль своевременную модернизацию энергообъектов. У акиматов тоже не получится самоустраниться, свалив все на правительство. Это ваши объекты, ваша зона ответственности. Ваши проекты, ваша зона ответственности, деп мылжыңдап тұр. Бұл акиматтардың емес, тағы да жаңа қайталайын, акиматтардан қолдарынан келмейді. Бұл негізінде мінекей орталық билік, үкімет, парламент шешу керек. Себебі бұлар бүкіл ақшан аймақтардан суырып алған. Бұл бір қысқа, не сол уақыттан берілген ақпарат, мінекей тағы да қысқа 37 секунд. Помимо самих ТЭЦ, в плачевном состоянии остаются тепловые сети. На сегодня более 1500 километров тепловых сетей нуждаются в срочной замене и ремонте. Их средний износ превышает 75%, а в городах Аркалык, Риддер и Шиманаиха сети изношены полностью. Правительству в течение 3 лет необходимо решить данный вопрос. Согласно докладу комиссии, речь идет о 528 миллиардах тенге. Данные средства следует предусмотреть через адекватное бюджетное кредитование и тарифную политику. Мінекей бюджетное кредитование, тарифная политика дейді. Тарифтерді көтересіңдер дейді. Міне қараңыздар, енді бүгін шығып жатыр, кеше шықты ақпарат. Үкіметтің мүшелері бұл жөнінде есеп беріп жатыр. Мы это будем делать очень плавно. Тарифы у нас, в первую очередь, должны быть комфортными для населения. Ориентировочно планируется повышение где-то в июне, в июле. Это за счет энергопроизводящих организаций. То, что еще нужно зарплату поднимать сотрудникам ЖКХ, это несколько сот тысяч человек, у которых зарплата в 2 раза меньше, чем в их
получается, сфере. Например, там это обычные слесари, сантехники и так далее. Это, а они должны проводить качественную работу по замене сетей, по обновлению. От этого зависит наша с вами безопасность. И, к сожалению, из-за низкой зарплаты люди уходят из сферы. Міне, қараңыздар, екі мәселе дейді. Бірінші, тестер өздері көтереді дейді қазір, иә, тарифтерді. Оларға жөндеу керек, жұмыс жасау керек, жаңағы тестерді ол бір бағасы көтеріледі. Екінші, мынау ЖКХ деп тұрған жаңағы тұрғын үй коммуналдық шаруашылықта өздері бөлек, иә, олардың да жалақысы көтерілу керек, сондықтан тарифті көтереміз дейді. Екі себеппен. Бірінші, тест бұл тест айтты және жұмыс жаңағы тұрғын үй коммуналдық шаруашылық. Ал тағы да жылу тарататын нелер бар, трубалар бар, бұның шығынын бәрін қарапайым халықтың мойына жүктемекші. Бұл болмайды, бұл себебі халық оны көтере алмайды, достар. Дұрыс, мен келсем, жаңағы тұрғын үй коммуналдық шаруашылықтың жұмыскерлерін слесар болсын, сантехник болсын, жалақысын көтеру керек. Бірақ бұл жерде тек оларға емес, бүкіл қазақстандықтарға жалақын көтеру керек. Ол бір. Екінші, жаңағы мынау мәселелердің, тесттердің мәселелердің, жаңағы басқа мына құрал-жабдық мәселесін үкімет шешу керек, парламент шешу керек. Бұл жерде, мысалы, Тоқаев жаңағы айтып тұр ғой мына жерде, қанша керек деп. 528 миллиард теңге қажет дейді мына жерде, мысалы. Бұл жаңағы нені жаңа жасау үшін жаңағы тепловые сети. Помимо самих ТЭЦ, в плачевном состоянии остаются тепловые сети. На сегодня более 1500 километров тепловых сетей нуждаются в срочной замене и ремонте. Их средний износ превышает 75%, а в городах Арколог, Ридер и Шимонайха сети изношены полностью. Правительству в течение 3 лет необходимо решить данный вопрос. Согласно докладу комиссии, речь идет о 528 миллиардах тенге. Мына мәселені ғана шешу жаңағы тепловой сети 528 миллиард теңге дейді. Бұл мәселе қай болса да мына елдің азаматтарына 20 миллион халыққа қатысты. Бұл ақшаны бөлу керек. Бұны тек тариф көтермей. Мысалы қазір бұлар ЛРТ-ны саламыз дейді қайтадан. Қашанда ЛРТ-ны мен материал қойдым, Тоқаев өзі 19 жылы мұндай үкіметтің жаңағы отырысында айтты, ешқандай қажет жоқ ЛРТ-ны салуға Астанада. 1,5 миллиард долларға деп, 300 миллион долларын пайдаланып ұрланып кетті. Оған қарамастан былтыр, мысалы 22 қараша күні мен материал қойдым, Астананың әкімі мінекей қайтадан жалғастырамыз деді. Ол ЛРТ жобасы, ақшаны жымқыру жобасы. Тоқаев өз айтты, мынау жаңағы кешегі тестер сияқты талқылап, ЛРТ-ны қосса да ол ешқашанды өзін ақтамайды, оны қажет жоқ. Қазір дейді анау аэропорттан Астанаға баратын адам күні 2000, ал онда жаңағы оны ақтау үшін 100 000 ба адам жүр керек есіл ғасыр. Ол деген болмайтын іс деп, оған қарамастан олар дым болмаған сияқты сол жаңағы ақшаны бөліп жатыр, үкіметтің ақшасын, халықтың ақшасын, ал мына жерге керек затқа оны жасағысы келмейді. Сондықтан ұзын сөздің қысқасы тағы да мінекей, 9-шы минутқа кетті менің әңгімем, 1 мамырдан бастап бүкіл халық шығу керек та бұған жол бермеу керек. Бірінші, ЛРТ-ні тоқтатсын, бүкіл ЛРТ және басқа да осындай жобаларға баратын ақшаны мына мәселеге жіберсін. Мінекей қазір көктем келе жатыр, қысқа дейін дайындалу керек, былтырғы жағдай қайталанбас үшін. Мынау 1 миллиард долларды қайсысы ЛРТ-ға саламыз деп жымқырайын деп жатқанын тоқтатып неге салсын? Ал мынау тарифтерді көтермесін. Тарифтерді көтермесін. Бұл екінші мәселе. Үшінші мәселе, жалақыны тек қана мынау тұрғын үй коммуналдық шаруашылыққа емес, бүкіл халыққа 100% көтерсін. Осыны талап етіп, бүкіл халықты мен шақырамын мынау алаңдарға 1 мамырдан бастап шықпай шешсін, 2-3 күн ішінде шешпесе кетсін. Мінекей, осындай менде сіздерге ұсыныс, осындай сіздерге үндеу, құрметті отандастар. Үндемей отыра берсек, мыналар айтып отыр ғой, біз ақырындап, өзбектер айтпақшы, епляп, епляп,
көтереміз дейді. Халық бақыламайды дейді, сезбейді дейді. Сезеді, ол мүмкін емес сезбеуге. Мен тағы да айталайын. Бұл мәселе шешіледі тек жаңағыдай айтқандай үкіметтің күшімен. Ұлттық қор бар, басқа да, ал халықта өзі күнін көре алмай қалған жүрген халықты тетісті жөнде деп қайсын совет одағын бүкіл салды, иә, үкімет салды. Ол деген болмайтын іс. Сондықтан үнсіз отырып қажет жоқ құлдар сияқты. Иә, күтіп нен күтесіздер? Күтетін ештеңе жоқ. Мінекей, оның сыртында бензин соляркін бағасын көтеріп атыр. Бұл жөнде тағы да міне жаңа өзендіктер біздің батыстың жігіттері шығып атыр. Құрметті Қасым Жомарт Кемелұлы, Ақтау Жаңаөзен, Жетібай қалаларының автокөлікпен халықаралық жүк тасымалдаушы кәсіпкер азаматтары өздерінің жүк тасымалы саласындағы күннен күнге қиындап бара жатырған жағдайларын қаперіңізге бере отырып төменде баяндалған мәселелердің шешімін табуына ықпал етуіңізді сұрайды. Үстіміздегі жылдың 20 ақпанынан бастап күшіне енген Қазақстан Республикасының индустрия және даму министрлігінің 715 бұйрығын күшін жоюын сұрайды. Кенеттен 28%-ға жуық қымбаттаған жанармай бағасын 5% көлемінен асырмауды сұрайды. Уақытша ғана шешілген қазақстандық көліктердің Темірбаба кеден бекетіндегі бейтарап аймақтан қайта тіркеу арқылы шетел тіркемелерімен Қазақстан Евразия экономикалық қоғамдастық елдеріне жүк тасымалдау мәселесін толықтай шешіп беруіңізді талап етеміз. Міне, көріп тұрсыздар, Ақтау, Жаңаөзен, Жетібайдың жаңағы тұрғындары, жүк таситын машиналардың шопырлары бір күн болды алаңға шығып, мінекей ереуіл жасап жатыр. Мен бүкіл Қазақстан бойынша, бүкіл шопырларды, мейлі үлкен жүк таситын таксист болсын, шығындар, иә, ертеңнен бастап шығындар, ертең 30 ма, 30-ы, 1-і, 2-сі, 3-і, иә, бағаны көтермесін, шекараны жапсын, Евразийский союздан шықсын. Я олар айтып отыр ғой, бізде Евразийский одақта, я баға оларда қымбат болғаннан кейін бізде ұстамаймыз деп. Неге біз деген бізге қандай орыстың мәселелері бізге қандай қатысы бар? Я біз тәуелсіз мемлекетпіз. Евразийский одақтан шықсын, шекараны жапсын, бағаны көтермесін. Я Тоқаев бұл мәселелерді көтеріп атқан жоқ қой. Дәл осы уақытта мына орыс әлемінің мәселесін көтеріп атыр. Қараңыздар, мына Facebook-та бір парақшада жаңа Азеке деген қойыпты, Атырауда ресейлік франшизамен спецназ дети деген жазғы лагерь ашылыпты. Фотоларға қарасам, арасында бәрі орыстың балалары, қазақ жоқ дейді, иә. Мынау пропагандалары балаларға кіргізіп жатыр мынау. Қараңыздар, Қазақстанда, иә, орыстардың жаңағы насихаттау соғысты бала кезінен. Бұл бүкіл біздің балабақша, мектептерде осындай саясат жүріп жатыр. Тек қана Атырауда емес, достар, біз үнсіз отыратын болсақ, біз құл сияқты. Мынау негізінде орыс әлемінің басты мақсаты қазақты малдың деңгейіне түсіріп алып барып, мал сияқты бағып тұруға. Біз адамбыз, біз жай адамбыз, біз еркін қазақпыз. Я, осыны біз бұларға білдіртуіміз керек, осыны көрсетуіміз керек. 1 мамырдан бастап мен бәрін шақырамын алаңдарға, мына талаптарды қойып, түбі революция жасатып, мына Путиннің құйшықтарын көзін құртып, Тоқаев парламент үкіметтің бәрін көзін құртып, билікті қолға алып, өзіміз өзіміздің елімізде өзіміздің саясатын жүргізейік. Адам сияқты өмір сүреміз, сонда ғана мынау ресейдің, мына иттердің, мына сұмырайлардың орыс әлемінің ықпалынан шыққанда бізде билік жоқ. Тоқаев бізде президент емес, бұл тағы да қайталайын, Бабрак Кармаль кезінде Афганда болды, сол жаңағы құйыршық Кремльдің. Мінекей сол құйыршық қазір саясат жүргізіп жатыр. Бұндай саясат бізге қажеті жоқ. Сондықтан осындай ұстанымда тұратын намысы бар, абыройы бар адамдардың бәрін 1 мамырдан бастап мен алаңдарға шақырамын.